Біз деген мына видеода қазір деген алтынды, алтындардың барлығын жинап алатын боламыз. Алтынның бәрін, яғни айтқанда, мынандай күмістерінің бәрін жинап, ана жаққа өткізетін боламыз. Ал сендер болсаңдар, видеоны қарап, лайктарını басып отырыңдар. Ал ендеше кеттік. И біріңіз сәлем, достар. Бүгін деген біз сендермен Рүстем, достар. Бүгін деген біз Роблокста, в общем, мынандай режим ойнаймыз, достар. Біз деген мына жақтағы алтынның бәрін алуымыз керекпіз. Қазір менің қасымда көмекшілерім бар, яғни айтқанда, менің көмекшім мынау. Қараңдар, ей, тұршы, ей, міне, міне, мынау менің көмекшім, мынау қазір маған да көмектеседі. Ал ендеше, давай, кеттік. Мен сендерге мына режим таныстырайын. Енді мен деген барамын да, міне, қараңдар, алтынның қасына барамын, бүйтіп, бүйтіп ұрамын, қараңдар, шақырамын, осылай ұрамын. Міне, дәл осылай ұрып, мына алтынды сындырып, оны қасымызға аламыз да, ана жаққа апарып, общем айтқанда, өткіземіз. Қазір күте тұрыңдар, біз деген мынаның бәрін сындырып тастайық. Давай, кеттік, кел, кел. Опа, опа, опа. Достар, қазір деген дәл осылай біз деген барлық алтынды сындырып алайық, и потом ана жаққа барып бірдеңе өткізеді, в общем, соны алу керек. Е, мынаны алыңызшы. Опа, анау алуды ұмытып кетіпті ана адамы. Опа, мынаның бәрін алып аламыз. Ал жарайды, енді біз деген, давай, кеттік ана жаққа. Опа, міне, мына жаққа қарай барамыз. Сосын енді мына алтынға, яғни айтқанда, достар, анандай не, осы жаңа көмекшілерді сатып аламыз. А, достар, сосын мына алтынның бәрін мына жерден тазарту керек. Ал ендеше кеттік. Ал біз смело жасап тастаймыз. Ал неше менде, неше бар алтын уже? Ой, мынау уже керек емес. Ал кеттік, мынаны ашайық да, көреміз ка. Опа, мынандай берді, общем айтқанда, мынандай жұмысшы берді. Окей, тағы бір ашып жібереміз. 950 екен. Окей, смело ашамыз. Опа, достар, тағы да мынандайын берді. Бұл нормальныйсы ма? О, достар, бізге деген ең керемет түсіп жатыр ғой. Давай, тағы төртеуін ғана алып алады екенбіз. Қазір көреміз. Заключение обычный дейді. Ой, онда кете бер, керек емес деп онда. Кеттік, жарайды, достар, біз деген қазір енді мына жақта алтындардың барлығын жасап кеттік. Опа, и все, мен кірдім. Е, мына жаққа бар дейді. Че, мынау не? Қазір мына жаққа жүгіріп барамыз. И қазір біз деген ана алтынның бәрін тез тезден жасайтын боламыз. Қауысы да бар ғой. Мынау не? Е, 100 голд, иә. Көрейік, мынау не? Е, ең мықтысын берді ма бізге? Көрейік. Ниндзя кат 200 к дейді. Бір а минутқа бере ма бұны? Окей, түсіндім. Давай, онда мынаны аламыз, алып тастаймыз. Ей, супер буми дей ма, бірдеңе, осы супер буми деген бірдеңе түсті. Мынаны аламыз и кеттік. Қазір көреміз, тез тезден істейді. Анау 200 000 деп тұр үстінде әйтеуір. Жарайды, енді біз енді кеттік, достар. В общем, мына жердегі алтынның бәрін бітіріп, ана жаққа бару керек бізге деген. Кеттік. Ал, опа, мына шақырамыз бүйтіп. Давай, сындырыңдар. Хе, қараңдар, бірден сындырды. Опа, мынаны сындыр. Келесі қайда? Келесі, а, мынаны сындырыңдар. Опа, достар, менің қасымда осылай көмекшілер маған көмектеседі, қараңдар. Опа, хорош. Хе, мынау кәдімгі тез сындырады екен да. Опа, мына жаққа бар, міне, мынаған бар, барыңдар. Опа, енді мынаған барыңдар. Оп, сындыр. Кеттік, енді мынаны сындыр. Опа, міне, мынаны, мынаны сындыр. Міне, міне, бері келіңдер. Е, мына алтын сындырыңдар. Опа, көрдіңдер ма, достар, біздің көмекшілер деген кәдімгідей тез тез сындырып жатыр. Енді бұлар базар жоқ. Е, мына алтындар қайта қайта келе бере ма, не? Хе, мә, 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 мынаның бәрін алып аламыз осылай, дымын қалдырмай. Опа, неше дейді мынау? 10 000-нан купить, чтобы разблокировать. Ой, менде 10 000-нан асып кетті ғой, құрысын. Кеттік, барайық онда ана жаққа. Мынау не? Мынаны барып сындырып тастаймыз. Бонус ретінде бірдеңе берді. Опа, бәрін алып кетейік. И мынандай, сосын жасыл шөптерден береді. Опа, алып аламыз барлығын. Кеттік, жарайды, достар, біз деген уже мына жақта бірталай затты сындырып тастадық. Кеттік енді, мен мына жаққа барамын. Уже бізде, достар, 1 миллион болды ғой, прикиньте. В общем, мына жақты ашамыз, қараңдар. Ей, мына жаққа бару керек екен ғой. Е, да. Опа, и достар, міне мына жақта бізде ашылды. Бізде мына жақта алтындар екен. Опа, мынаны сындыр ғой. Мынаны. Мынаны сындыр. Ой, хорош. И енді мынаны. Опа, мынаны сындырың бар. Хе, достар, кәдімгі тез сындырады екен де. Опа, давай мынаны сындыр. Е, достар, мына карта че-то маған ұнап жатыр бар ғой. Кеттік. Опа, хорош. Бізде қазір, достар, 5 миллион алмаз бар ғой, қараңдаршы. Е, мынаны давай, мынаны сындыр. Опа, хорош. Жарайды, достар, біз деген қазір андай сатып алайықшы, сатып алатындар қайда? Кеттік, көрейік барып, сатып алып. Жүгірейік тез-тез. Достар, мынау деген тез-тез жүгірмейді екен де. Давай мына барайық, телепорт магазинге басайықшы. О, міне мына жаққа алып келді бізді. Бұл жақта ең қымбатын ашамын мен. Мынаны ашамын. Ал онда мен деген қазір затқа кірем, қайда кетті, мынаған кірем, и потом мынаның бәрін алып тастау керек осы. Удалить етіп тастау керек, достар, мынаны қалай удалить етеді? А, міне. Мынаны, мынаны, мынаны. Опа, опа. Е, жоқ, бізге мыналар тұра берсін, и потом қасына удалить етеміз. Подтвердить. Ой, мынау не болып кетті? Жарайды, опа. И все, достар, біз деген мынаның барлығын удалиттік. Енді мына жерден ашатын боламыз. Ең мықтысын ашамыз. Яғни жақта одан да мықты бар ма? Көрейік. Мыналардан неше? Закрыто, закрыто. Жарайды, оны қазір біз қалай болса да ашатын боламыз. Кеттік. Давай кеттік, мынаны ашамыз. Опа. Да. Қандай түседі екен? Свинья дейді. Свинья деген ең мықтысы ма? Ой, свинья деген дәмі сондай екен. Жарайды, кеттік, бәрі көреміз тағы. Ой, мынау овца түсіп кетті ғой. Жарайды, тағы да. Опа, да. Көрейік. Қандай түседі екен? Ой, достар, мынау маған дұрысын бермей жатыр ғой. Ойда. Ой. Е, құр, құр, мынау не болып қалды, құрсын. Ей. Қазір көреміз. Давай мынаны бүйтіп алып тастайықшы. Түс, давай, нормально. Опа. Да. Көреміз. Ой, достар, мынау деген вообще керек емес зат екен де негізінде. Давай кеттік, мынаны басамыз. Ой, мынау сатып алатындар ма? Окей. Онда біз өзіміз дәл осы аша береміз. И болды, достар, құрсын. Мынау бізге дұрыс зат бермеді ғой. Мыналар не зат сонда? Давай кеттік, көрейікші. Мыналарды, достар, типа заттан не істеу керек қой да? Да, ашамыз мынаны. Опа, о, мынандай түсті. Давай онда. Қазір тағы ашып жібереміз. О, тағы да 240 түсті. Хе, мыналарың кәдімгі мықты екен де. Онда біз қазір мынаны басамыз. И потом мынау 83, 83, 83, 83 дей ма? Да, ұрып көрейік бар. Қазір қалай сындырады екен көрейік. Опа, нормально. Ой, мынау шамал ғой. Ой, мынау шамал, шамал. Кеттік. Қазір мен деген мынаны аламыз. Мынаны басамыз. Мынаны, мынаны, мынаны. Мынаны, мынаны. И потом қайсысы бар еді? Мынаны, мынаны, мынаны удалить тастайық. Да. И болды. Енді менің қасымда андай екеуі бар. Қазір мен мына ашамын тағы да ең кереметтер түссе болды. Е, мынада да, достар, ең күштісі түсті. Қазір қараңдар, тағы да, да, тағы, тағы. О, хорош. Достар, мынандай бардан әдемісі түсті маған. Почти неше болды? 3, 4 болды. О, нормально кеттік. Мыналар, достар, тез сындыратын адамдар. Яғни айтқанда, қазір сендерге көрсетемін. Опа, қараңдар ка. Көрдіңдер ма? Опа, қараңдар, резко сындырады. Ана, опа, опа. Қараңдар, көрдіңдер ма? Мен ана жаққа телепорт жасай салайыншы террафермаға. Кеттік. Болды ма? И, достар, енді мен келесі жерді ашам барып. Опа, қараңдар ка. Мен мынау да, достар, тез жүгірмейді екен де. Магазин басайық. Давай, мына жақта не бар? Ой, мына біз сатып алмағанбыз ба новыйын? Жарайды. Мыналарың кәдімгі мықты екен, достар. Давай кеттік, менің кәдімгі көмекшілерім деген мықты екен. Жарайды, енді біз келесі жерді ашамыз. Мынау неше? 70 мың теңге. Яғни айтқан 70 мың алмаз. Бізде қазір 14 миллион бар ғой, достар, алмаздың. Яғни күміс енді. Опа. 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 Давай, давай, бірден сындырың. Бар, сындыр. Бәсе, кеттік. Енді, достар, біз қазір келесі жерлерді аша берейікші. Болмаса деген болмайды мынау бар ғой. Опа, болды. Енді мен келесі жерді ашамын. Келесі жер мынау не? Да. И кеттік ау. Достар, бізде деген әлі 22 миллион бар. Уайымдамай қойсаңдар болады кәдімгі. Смело ашамыз бар ғой. Кеттік. 97 миллион бар. И, йо, достар, мынау қазір қай жерге дейін барады, соны көріп алайық. И, ой, мынау зат етілмепті ғой, да? Окей, түсінікті. Опа, қазір менде 156 миллион бар, достар, прикиньте. Қойғандар. Опа, ана мына сындырамыз. Мынаны. Опа. Опа, давай, ал. Давай, ал мынаны. Ей, хорош, мынаны дос. Ай, хорош. 500 миллионға апарып тастадық, прикинь. Опа, мынаны. Опа, и болды, достар, жарайды. Енді мен мына жақты ашамын. 10 миллионға аштық. Давай кеттік. Ана жақта 70 миллионға ашады екен. Жарайды, біз ана жаққа барамыз дегенше қазір жинап алайық доллар, осылай жолдың бойында. Енді біз деген қазір қысқа келдік, достар, қараңдар, керемет. Ну, қысқа кеттік. Опа, енді қалай сырғанаймын мен? Ой, сырғанай алмаймын екен де. Жарайды. Ана аламыз. Ананы сындырып тұр. Мен біз қазір дәл осылай барамыз дегенше осылай алтын жинап кәдімгі резко ашып отыратын боламыз. Достар, мен деген до конца баратын боламын. Опа, и болды да. Окей. Ал, достар, бізге келесі жер. Мына ыссы ғой, достар. Е, аяғым, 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 ыссы, ыссы. Е, от, от, секір. Ой, мына темірлер де ыссы екен, құрсын. Келесі жерге өтейік барып. Менде қазір 400 миллион смело ғой, достар. Жарайды, барып алып біз. Давай кеттік, жүгір. Е, мына ыссы екен, құрсын. Мына жақ дәм болсын екен, маған ұнамады. Қаш. Мынаны сындыр. Опа, и қаш. Опа, болды. Енді мына жақ, мына жақ нормально. Мен бірақ сасық иіс шығады екен де. Мына жақтан бірақ та сасық иіс шығады екен. Жарайды, енді біз мына жерде көп тұра алмаймыз. Біз енді келесі жерге өту керек бізге тез-тезден. Жарайды, опа. Опа. Давай кеттік. Келесі жерге тез-тезден өтейікші, достар. Мына жақ жаман екен, бар. Иісі жаман, достар. Мына жасыл, жасыл зат, жердегі жасыл заттар, ол боқтар, достар. Бұл боқтың иісі жаман болады. Сендер бұны шын өмірде көрсеңдер, йо, достар. Кеттік ау. Енді келесі жер қандай жер? Опа, достар, бізге келесі жер че-то мынандай жер болады. Енді бізге деген мына жаққа кір деп тұр. Иә, біз деген қазір кіреміз. Кеттік ау. Кіреміз. Опа. И, достар, бізге деген мынандай жерге алып келді. Енді біз деген мына жерде деген мынандай алтындардың барлығын сындыру керек. Осы мыналар не екен көрейікші. Ой, мен мыналарды сындыра алмаймын екен. Давай мынаны сындырып тастайық онда. Опа. Опа. И потом мынаны. Болды, достар, в общем, ары қарай қазір барамыз. Ал, достар, енді деген, опа, міне біз енді мынаның ар жағына өту керек та, походу. Е, болды ма не? Ей, қайда бару керек бізге мынаның? Мынаның ішіне бару зат. А, достар, ана жаққа дейін біз деген ұшып бару керек екен. Окей. Қазір деген, достар, біз деген мынандай не, мынандайдың ішіне кіреміз. Опа, қалай кіреді мынаның ішіне? Опа. Ей, кірші. Опа, достар, достар, енді біз деген ары қарай өту үшін, яғни айтқанда, андай ракета керек, бірақ та бізде ондай ракета жоқ. Сондықтан біз енді ары қарай бара алмаймыз. Білмедім мен, чё, или там ары қарай баруға бола ма, бұл жақтан қарамадым. Бірақ та біз ары қарай баруға болатын сияқты, бірақ та бізге андай ракета керек, и сол ракетамен барамыз. Бірақ ол ракетаны алу үшін ақша керек, достар, шын ақша салу керек мына ойынға. Мен деген вообще ойындарға ақша салып көрмеппін, достар, сондықтан сала алмаймын екен. Че, мына жақпен бара аламын ба? Шыншыр үстімен. Көрейік қазір. Па? Ей, мен оны қайтарып жіберді артқа. Опа, мына жақ, че, а, жарайды, мына жаққа кіретін шығармыз да, бәлкім. Давай кірейік. Мынау қай жақ? Ей, қазір көрейік. Мен мына жақты білмеймін екен де. Қазір көреміз. Ей, достар, мынау ана жер екен ғой да. Окей, түсіндім. Енді бізде мына жақта не істеу керек, қазір көріп алайық бірінші. Опа, мына жақта да мынандай бар екен. 44 900. Опа, давай мынаны ашамыз. Да. Давай көреміз қазір. Опа, скелет пират обычный дейді. Ой, обычный бізге керек емес. Давай кет тағы да. Давай, давай, тағы да бір әдемісі түссе керемет болар еді. Опа, купить та. Тағы да ашамыз. Ей, мә, енді бітіп қалыпты, жарайды. Енді ештеңе етпес, біз енді қай жақ, ана жаққа қарай бару керек, достар. Ана жаққа баратын жерді тауып алайық. Опа, мынау не жабық қой. Барайық ішіне. Опа, мынаны қалай ашамын мен? Окей, жарайды. Енді мен мына жерді ашу үшін бірдеңе жасау керек. Енді не істеу керек екенін білмейміз. Кеттік. Мынау 12 миньонс. Че анау? Город, ферма. Окей. Мына жақта не бар өзі? Ой, мынау да жабық екен. Анау да жабық. Ей, жарайды, енді достар, мен енді осы жерден аяқтайық. Біз деген кәдімгі мына ойынды ұтсақ до конца. Е, жоқ, міне, міне, міне. 50 мыңға мынаны ашу керек екен. Окей, міне. Мынаны ашамыз 95 мыңға. Чтобы обзор көреді, да, дейміз. Хорошо. Е, онда мен деген достар, қазір ана жаққа барып, мынандай жинап күмістерден и сондай жасап көрейік. Давай кеттік. Опа, достар, міне бізге мынандай жинау керек. Опа. Міне мынандайлардан. Опа. Қазір мен деген достар көп-көп жинап алайық осыдан. И потом алатын боламыз, кеттік. Менде қазір 41 мың бар, осыны до конца жинап тастау керек бізге. Опадан сындыр. Яғни достар, бір арқайын әдемісіне жететін қылып жинап алу керек. Опа, мынаны да сындыр, түсіп жатыр. Опа, мынаны да сындыр. Опа, и мынаны да сындыр. Мынаны да сындыр. Бәрі керек достар бізге дейін. Қазір мынау 69 мың теңге заттар да керек барлығы. Опа, и осылай барлығын аламыз. Мынаны да аламыз. Мынаны да ал. Опа, мынаны да ал. Ал, ал, тез. Опа, мынаны да аш. Ал мынаны да. Ей, қайсысын алады? Опа, міне мынаны сындыр. Мынаны сындыр. Достар, бізге қазір 314 мың бар. А, почти айтқанда 315 мың. Осыны до конца жасаймыз. Опа. Опа. Достар, енді кеттік, ал мынаны сындырамыз тағы да. Опа, мына оркам достар көп беріп жатыр да. Опа, и все, енді мынаны сындырамыз. Че, тағы да бар ма? Тағы, тағы қайда? Опа, мына бәрін алып алайықшы жердегі. Мына бәрін алып алайық. Опа. Мыналарды сындырып кетейік алтындарды. Опа, и потом мынаны да. О, міне кеттік. Енді достар, бізде деген 385 мың алды, енді осы 385 мың жететін шығар деген ойдамын. Или там жетпей ма, соны білмей тұрмын. Соны ойлап тұрмын. И мынаны сындырамыз. И потом мынаны. Опа, и мынаны. Достар, жарайды, енді кеттік біз мына телепорт жасайық ана жаққа. Опа, кеттік ал. Телепорт. Ей, мынау емес қой да. Мына қайда ана телепорт жасайтын жер? А, осы жер ғой да, окей. Барамыз. Опа, міне келдік, енді манағы жер қайда ашатын? О, міне мынаны біз ашу керек 95 мыңға. Жарайды, енді біз бұны ашамыз да. Опа, и кіреміз. Кеттік, енді біз мына жақтағы Қытайдың жері сияқты бір жер, енді білмедім, жоқ, нақты. Опа, бәрін алып аламыз. Енді мынау қай жақ? Чё, міне осы мынандай жер. Мына жерде де портал бар шығар да, походу. Кеттік. Енді біз мына жақтан бәрін жинап аламыз алтынның. Опа, опа, опа. Мынандай күмістердің барлығын жинап аламыз. Мынаны да, и потом мынаны да сындырып тастаймыз. И потом мынаны да сындырамыз. Давай тез-тез сындырыңдар, жігіттер. Опа, мынаны әрең сындырып қалдыңдар ғой. Че, ұят болып қалды ғой. Кеттік, жарайды, енді біз мынаны сындырып шығамыз бәрін. Опа. Опа, мынаны. Я, мынаны сындырдым ба? Опа. И болды ау деймін да. Жоқ, мынаны сындырамыз. Достар, енді бізде қазір 4 миллион бар. Бұл енді нормально 4 миллион. Кеттік ал. Енді бізге келесі жерге бару керек. Қайда барамыз біз келесі жер? Опа. Мынаны аламыз. Че, мына жаққа кіре аламын ба мен? Ой, мына жаққа кіре алмаймын екен. Мынаны сындырың давай. Мынаны да сындырың. Опа, мынаны да сындырың. Опа, и әдемі, әдемі. Жарайды, енді біз мына жақта. Че, мынау не? Мынаны сындырып алайық. Опа. Опа. Оп, давай, ал. Ай, хорош. Енді мына жерде не мынау? Е, мынаны сындырсақ бере ма? Хе. Достар, біз деген мынаны сындырып алайық та, давай күтейік қазір біз до конца, соңына дейін. Е, күтейік, міне, достар, біз деген ең үлкен сындырып жатырмық. Давай онда мен де көмектесейін адамдарға да. Опа, опа. Давай, давай, сындырыңдар, сындырыңдар. Е, мынаны қазір сындырып алайық, достар, тез. Опа, давай, давай. Давай, тез, тез, тез сындырыңыз. Достар, бізге қазір көрейік. Бізде қазір 12 миллион бар. Қазір мен мынаны сындырғанда қанша береді екен, соны көреміз. Опа, давай. Давай, давай. Сындыр до конца, соңына дейін. Давай. Көреміз қанша береді екен. Опа. Опа. Давай. Давай, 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 давай. Достар, бізге қазір мынаны тезден бітіріп тастап, сосын видеоны аяқтау керек. Бізге деген давай. Опа, давай, давай. Сындыршы тез. Давай. Міне, достар, бізге деген азғантай қалды. Давай, давай, қараңдар. Болды, бітті, қазір қараңдар. Опа. Йо. Достар, менде деген қазір енді 82 даже, достар, бізде деген қазір 106 миллион бар. Йо. Кеттік, вы получил тройной усилить рун. Е. Достар, мұны көрдіңдер ма сендер? Давай, кеттік ал. Енді бізде деген қазір 111 миллион бар. Осы 111 миллионды барып алу керек. Яғни айтқанда, достар, басқа жерлерді ашу керек. Қазір біз сол басқа жерлерді барлығын ашып келеміз. Кеттік ал. Е, и потом енді келесі жер қандай? Опа, мынаны ашу керек бізге келесі жер. Неше мынау? 850 мың дейді. Ой, мынаны біз арқайын ашамыз. Опа, да. И потом кіреміз. Опа. О, мына жақта да сондай бар ма? Көрейік, қазір біз кіріп келеміз. Опа. Е, мына жақта өте көп береді екен бірінші. Осыларды сындырып алайық бәрін. Опа. Менде мынандай адамдар алу керек еді, достар, қасымызға. Ең керемет, керемет дегендерін. Опа, мынаны сындырып шығамыз. Мынаны да. Опа, мынаны да сындырып тастаңдар. Опа, опа. И кеттік. Достар, мына жерде деген өте керемет. Мына жерде мен адамдарым сындырып жатыр. Достар, мына жақта заттардың барлығын сындыру өте қиын екен. Қараңдар, мына сындыру үшін өте көп уақыт кетеді. Көрдіңдер ма, достар? Вообще қиын екен. Бірақ та біз соңына дейін қазір күтеміз. Ал сендер болсаңдар, лайктарны басып, каналға тіркеліп отырыңдар, достар. Ай, жарайды, кет, кешіріңдер, кешіріңдер. Енді өзім сондайым бар деп па, жарайды. Мынауың че, неше болды? 24, 23. О, нормально. Достар, бізде деген қазір 388 миллион кристалл бар. Бұл енді нормально. Қанша болды? 400 миллион болды, почти айтқанда. Қазір біз мынаны сындырсақ, достар, қазір мынаны сындырсақ, бізде почти айтқанда 5 миллион болады. Достар, мына карта деген өте қызық, сендер де ойлап қараңдар. Маған кәдімгідей ұнады бар ғой, кәдімгі до конца мен барғым келіп тұр. Қазір мен сол до конца бара алғанымша барам. Енді мына видео тым қатты ұзақ болып кетуі мүмкін. Сендер үшін барлығын жасайтын боламыз. Ал сендер мен үшін жай ғана каналға тіркеліп және лайктарын бассаңдар болды. Ал кеттік. Мынау құрттай қылды сынуына. Давай, тез сындырыңдар. Опа, болды. Достар, біз деген қазір мынау, е, мынау кәдімгі секірсе, аспанға секіреді екен ғой де. Достар, біз деген осы мына ғаламшардың ішінде жүр екен. Сол ғаламшардың, осы ғаламшар, яғни айтқанда, кристалл сондай үшін бір аспанда ұшып тұрады ғой, ай сияқты заттар, зат сияқты жер, яғни айтқанда. Кеттік, енді келесі жер қай жақта? Әне, келесі жер 5 миллион 500, 5 миллион 500 мың ашады екенбіз бұны. Давай, кеттік онда, смело открывать етіп тастаймыз. Опа, да. И кеттік ал. Кіреміз ішіне. Опа. Енді біз мынандайлардан сындырамыз. Опа. И потом мынау, мынау. Мынау, достар, қазір мен деген бір зат көріп қалдым жаңа, қараңдар. Қараңдар, қайда кетті жаңа ашқан жерім менің? Опа, ана жақта ғой да. Қазір көрсетемін сендерге. Кеттік, кеттік, давай жүгір. Опа. И қараңдар қазір. Достар, кеттік ау, біз деген енді мына жақты ашамыз. Опа. Кеттік, 1, 2, 3. 8 миллион 300 мың екен. Осы мына жерден ашамыз, бізге өте мықтыларын береді. Зомби мутант дейді. Вот, зомби мутант ең мықтысы ма? Қазір көрейік. Е, достар, мынау вообще ең мықтысы ғой, давай. Кеттік, онда деген біз деген общем бүйтеміз. Мыналарды алып тастаймыз. Мынаны, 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 и потом мынаны. Ой, мынаны алып тастаймыз. И потом мынаны. И осыларды. Болды. Подтвердить, да. И потом мынаны аламыз. И достар, енді біз мынаны ашамыз. Тағы да 4 рет, достар, 4 рет ашып тастау керек. Опа, распаковка жасады. Давай тағы да. И тағы да берші. Опа, зомби мутант обычный беріп жатыр бізге. Мынау не? Мынау неше? Ой, опа, мынау жақсы екен негізінде. Осыны аша береміз до конца. 4 рет жасап ашып тастау керек, достар. Кеттік. Зомби мутант тағы да топ. Болды, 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 бізге керек емес ары қарай. И вот төртеуі де бар. Енді мынаны ашайық. О, мынаны айналдыратын уақыт келді. Давай айналдырып жіберейік, достар, бізге мынаны. Опа, не түседі екен қазір? Тез тез айналшы, давай. Көреміз. Ой, мынандай бірден түсті. Мен мынаны білмеймін, не істеу керек екенін. Окей, енді біз мына жаққа кіреміз. Опа, қараңдар, қалай сындырады екен. Е, мынау жай сындырады ғой адамдар. Е, ұят болып қалды ғой. Кирки дейді. Е, достар, мынаны сатып алсақ та болады екен, қараңдар. Е, мен мынаны сатып ала алмайтын шығармыз деп жүрсем, яғни айтқанда. Жарайды, енді біз онда мынаны сатып алайық. Опа, 10 миллион, и потом 1 Б, 500 Б, 8 Б. Мынаны алайық, опа. Хорошо. Опа, жарайды. Достар, жарайды, енді мен осы жерден видеоны аяқтайық. Уже мына жақта мен барлығын ұттым, почти айтқанда. Мынаның барлығын осылай өздеріңде былай-былай жаймен-жаймен аша берсеңдер болады. Мен бірақ барлығын ашып тастадым да, жоқ, ане, ане, ана жақта бар екен. Жарайды, енді маған, достар, уже ары қарай қызық болмай қалды. Мен уже мына жерге де ұтып тастадым. Почти айтқанда, достар, мен деген соңына дейін ұтып тастадым. Ал енді сендер де ойнап көріңдер, бәлкім сендер де ең соңына дейін ұтып, соны, яғни айтқанда, ең соңына дейін ұтып тастаңдар, и потом ең соңына дейін ұтқанда өте керемет екен мына картаны, сосын маған айтатын боласыңдар. Ал жарайды, достар, енді сендермен болған Рүстем. Қош, сау болыңдар. Каналға тіркеліп және де лайктар басып кетіңдер. Біздің 10 мың подписчикке тез жетуге көмектесіп, в общем айтқанда, көмектесіп, қолдан созып кетіңдер және комментарийға жылы жылы лебіздеріңді тастап кетіңдер. Ал енді жарайды, осымен сендермен болған Рүстем. Давайте, қош, сау болыңдар. Келесі видео, достар, тез тез шығатын болады. Давайте осы видеоға 200 лайк смело жинап тастайық. Ал давай.